Елорданы дамыту кезең-кезеңмен жүзеге асады. Қала әкімінің алдында үкіметпен бірге ауқымды жоспарды жүзеге асыру міндеті тұр. Елбасы Астана бас жоспары ғылыми зерттеу жобалық институтына арнайы барып, онда бас қаланың даму стратегиясымен танысты. 22 жылдың ішінде Елорда әкімшілік, іскерлік, экономикалық, мәдени және саяси орталыққа айналды. Бастапқы бас жоспарда қала тұрғындарының санын 1 миллион 200 мың адамға жеткізу 2030 жылға қарай көзделген. Бұл көрсеткішке 10 жыл ерте жеттік, деді елбасы. Қала халқының саны 4 есе өсті. Шаһар экономикасының 25% шағын және орта бизнес құрайды. Жыл сайын 20 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Оның 70% шағын кәсіпке тиесілі. Дегенмен азаматтарда толғандыратын мәселелер де жоқ емес. Құрылысы аяқталмаған тұрғын үйлер, үш ауысымдағы мектептер, кәріз жүйесі, қоғамдық қауіпсіздік мәселелері бар. Елбасы енді осы түйткілдерді шешуге басымдық беру керектігін айтты. 22 жылдың ішінде жаңа Астананың дамуына мемлекеттен бөлінген әрбір бір теңгеге 3 теңгеге барабар қайтарылды. 5 жылдың бері Елорда бюджетке қомақты кіріс түсіретін донор болды қазір. Қаланың құрылысы осымен тоқтамайды, ары қарай жүре береді.